кеш жарық, құрметті телекөрермендер, эфирде өзекті бағдарламасына жүргізуші мен Перизат Қуатқызы. Бүгін біз мемлекеттік көрсетілетін қызметтер жайында сөз қозғайтын боламыз. Студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары Әлібаев Лесбек Құралбайұлы. Лесбек Құралбайұлы, жалпы мемлекеттік көрсетілетін қызмет дегеніміз не? Соған тоқталып өтсеңіз. Саламатсыздар ма, құрметті телекөрермендер. Жалпы мемлекеттік көрсетілетін қызмет дегеніміз ол жеке және заңды тұлғалардың өтініш жасауы бойынша жеке тәртіппен жүзеге асырылатын және олардың құқықтарын, бостандықтарын және заңды мүдделерін іске асыруға бағытталған жекелеген мемлекеттік функциялардың бірі болып табылады. Енді кеңінен ашатын болсақ, қазіргі уақытта білесіздер, мынау халықты біз мемлекеттік биліктің бірден бір қайнар көзі деп танимыз. Сол себептен де халыққа енді мемлекеттік қызмет көрсету ол мемлекеттік билік органдарының жалпы мемлекеттік аппараттың бірден бір міндеті. Қазіргі уақытта білесіздер, осыны мынау мемлекеттік қызметтерді жалпы жеңіл болу үшін ол сапалы түрде жүзеге асырылу үшін барлық жағдайлар жасалып жатыр. Бүкіл аудандарда, қалада сервистік әкімдіктер ашылып жатыр. Оның да мақсаты осы мемлекеттік қызмет көрсетуді жеңілдету, оңай қылу және сапасын арттыру болып табылады. Және мемлекеттік қызмет істері агенттігінің негізгі міндеттеріне тоқталып өтсеңіз. Негізгі міндеттері енді біздің департаменттің негізгі міндеті бұл мемлекеттік қызмет саласында және мемлекеттік қызмет көрсету саласында реттеушілік іске асыру және бақылау функцияларын біз жүзеге асырамыз. Агенттіктің аумақтық жаңағы департаменті болып табылады. Және де осы мемлекеттік қызмет көрсету саласында соның мемлекеттік қызмет көрсетудің сапасына біз баға береміз және де оны бақылап отырамыз. Түсінікті. Жалпы неше мемлекеттік көрсетілетін қызмет түрі бар және Жамбыл облысында оның неше қызмет көрсетіледі? Бүгінгі күні Қазақстан Республикасының цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрінің міндетін атқарушы бұйрығымен бекітілген тізілімге сәйкес 697 мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі және оның 371-і Жамбыл облысының мемлекеттік органдарымен жүзеге асырылады. Жамбыл облысындағы көрсетілетін мемлекеттік қызметтер бойынша айтып өтсеңіз. Жамбыл облысында мемлекеттік қызметтер 21 орталық мемлекеттік органдардың аумақтық бөлімшелерімен және 11 облыстық басқармаларымен, сондай ақ Тараз қаласымен облыстың 10 аудандық жаңағы жергілікті атқарушы органдарымен, мемлекеттік ұйымдармен көрсетіледі. Жаңа біз айтып кеткен жоғарыда айтылған 371 қызмет түрінің 197-сі орталық мемлекеттік органдардың аумақтық бөлімшелерімен және 174-і жергілікті атқарушы органдармен жүзеге асырылады. Мемлекеттік қызметтер көрсетілетін қызметтер негізінен үш түрде көрсетіледі. Олар бірінші тікелей қағаз нысанда, екінші ол баламалы қағаз нысанда, яғни қағаз түрінде де болады, электрондық түрде де болады. Және де үшінші электрондық түрде. Мемлекеттік органдармен 2021 жылдың 9 айында барлығы 6.430.385 қызмет түрі көрсетілген. Оның 5.708.530-ы, яғни 88.8% жергілікті атқарушы органдармен көрсетілсе, 721.855, яғни 11.2% аумақтық бөлімшелермен көрсетілген. Тікелей қағаз нысанда 37.428, яғни 0.6% қызмет көрсетілсе, 2020 жылды, яғни салыстырмалы түрде алатын болсақ, 722.176 қызмет көрсетілген. Яғни мұнда біз жаңағы өткен жылмен салыстырғанда 12.5% азайғанын көріп отырмыз. Сонымен қатар баламалы қағаз нысанда 362.733, яғни 5.6% қызмет көрсетілсе, 2020 жылы ол 5.1% құраған болатын. Тағы да өткен жылмен салыстырғанда 0.5%, яғни артып отыр. Ал электрондық түрде көрсетілген қызметтерге келетін болсақ, 6.030.224, яғни 93.8% қызмет көрсетілген. Ал 2020 жылмен салыстырып қарайтын болсақ, онда 3.897.439, яғни 81.9% болған қызмет көрсетілген. Өткен жылмен салыстырғанда электрондық көрсетілген қызметтердің
саны 11,9% артып отыр. Бұл дегеніміз не? Бұл дегеніміз, яғни қазіргі уақытта мынау халық жастары бар, оның ішінде орта буын жаңағы өкілдері бар, аға буындар, олар мынау электрондық түрде қызмет алуға бейімделе бастады. Қазіргі уақытта білесіздер, жағдай жасалған, үйде отырып жаңағы өзіңіздің жеке компьютеріңізбен қызмет алуыңызға болады. Мына смартфондармен қызмет алуға болады. Осының барлығы халыққа көрсетіліп түсіндірілгеннен кейін қазіргі уақытта мына электрондық қызмет алу жаңағы саны көбейіп отыр бізде. Әрине, бұл құптарлық нәрсе, өйткені халық ешқайда барудың қажеттілігі жоқ, ешқайда барып жаңағы кезекте тұрудың қажеттілігі жоқ. Осының барлығы, былай қарасаңыз, халықтың жаңағы халық үшін жасалып жатқан дүние. Сауаттылығы артып келеді десек те болады, иә, электронды түрде қызметтерді алып жүргені. Енді мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Жамбыл облысы бойынша филиалы, яғни департаменті мемлекеттік көрсетілетін қызметтер саласында қандай функциялар атқарады? Дұрыс, өте жақсы сұрақ. Жаңа айтып кеткеніміздей, мемлекеттік қызмет істері агенттігі және оның аумақтық департаменттері мемлекеттік қызметтер көрсету сапасын бағалау және бақылау жөніндегі уәкілетті орган болып табылады. Бұдан бөлек рұқсаттар және хабарламалар беру барысында заңбұзушылыққа жол берген лауазымды тұлғаларға Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінде көзделген құқық бұзушылық туралы белгіленген тәртіппен әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы хаттамалар толтырады және олардың істерін қарайды. Мемлекеттік органдардан мемлекеттік қызмет көрсету сапасын ішкі бақылау нәтижелері туралы ақпаратты сұратады. Мемлекеттік қызметтер көрсету сапасына мемлекеттік бақылауды жүзеге асырады. Мемлекеттік қызмет көрсету сапасын арттыру жөніндегі мемлекеттік және органдарға ұсыныстар әзірлейді. Сонымен қатар мемлекеттік қызметтер көрсету барысында жеке және заңды тұлғалардан келіп түскен өтініштерді қарайды. Өтініштері бар, оның ішінде шағымдар бар, соның барлығын қарастырады. Сонымен қатар жеке тұлғалар мен коммерциялық емес ұйымдарға мемлекеттік қызметтер көрсетудің сапасына қоғамдық мониторинг жүргізу үшін ақпараттық кеңестік әдістемелік қолдау жүргізеді. Өзіңіз айтып өткеніңіздей, мемлекеттік қызмет көрсету сапасына бақылау жүргізеді. Осыған тоқталып өтейік. Енді қазіргі уақытта білесіздер, мемлекеттік қызмет көрсету барысында енді жеке тұлға болсын, заңды тұлға болсын, енді барлық уақытта емес, бірақ сондай бір келеңсіз жағдайларға тап келіп жатқан кездер болады. Мерзімін кешіктіріп береді, болмаса бизнес процестері бұзылады, не болмаса жаңағы оның сапасына қанағаттанбай жатады. Осы уақытта егер жеке және заңды тұлғалардан бір арыз шағымдар келіп жататын болса, сол арыз шағымдарды біз қарастырамыз және де сол өтініш білдірген жаңағы жеке және заңды тұлғалардың құқықтарын қалпына келтіреміз. Одан басқа енді жаңа айттық қой, біз қоғамдық мониторингті жүргіземіз. Оның ішінде қоғамдық мынау қоғам белсенділері бар, үкіметтік емес ұйымдар бар, солармен бірлесе отырып осы мемлекеттік қызмет көрсету барысында қандай жаңағы мүмкін заңнамалық бір келіспеушіліктер бар ма, мүмкін жаңағы оның сапасын арттыру бойынша қандай ұсыныстар бар, осы мәселелердің барлығын анықтап біз ақпараттық түрде агенттікке жеткізіп отырамыз. Енді азаматтар мемлекеттік қызмет көрсету органдарының жұмысына қанағаттанбаса, немесе олардың жаңағыдай арыз шағымдары қабылданбаса, осындай жағдайда азаматтар қайда және кімге жүгіне алады? Егер мемлекеттік қызмет көрсету барысында азаматтарға тиісті деңгейде жаңағы қызмет көрсетілмесе, не болмаса оның сапасына қанағаттанбайтын болса, онда ол азаматтар міндетті түрде біздің мынау департаментке келіп өзінің арыз шағымын жазып шағымдануға мүмкіндігі бар. Ол бойынша енді бізде жаңағы ол арыз шағымды қарастырып, егер қажет болған жағдайда тексеріс ашып сол азаматтардың құқықтарын қалпына келтіруге толықтай мүмкіндік бар және де сол үшін де біз қызмет етіп жатырмыз. Енді көбінесе қызмет алу кезінде жалпы түрлі мәселе болады ғой, ол бойынша департаментке, яғни тұрғындар барып өз шағымдарын айтады. Алдында департамент заң бұзушылыққа жол берген тұлғаларға әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттамалар толтыратыны айтылды, иә. 2021 жылы неше лауазымды тұлғаға әкімшілік хаттама толтырылды? 2000
21 жылы бізде осы жылдың 10 айын айтып кетейін, 2021 жылы әлі толығымен аяқталған жоқ, сондықтан осы жылдың 10 айында рұқсат беру құжаттарының мерзімін бұзғаны үшін 18 лауазымды тұлғаға 49 хаттама толтырылған. Осы лауазымды тұлғалардан мемлекеттің жаңағы есебіне мемлекетке 1,808,540,000 теңге көлемінде айыппұл өндірілген болатын. Әкімшілік жауапкершілікке тартылған тұлғалардың 13-і жергілікті атқарушы органдарда қызмет атқарады. Оның ішінде 5-і аудан және ауыл әкімдері, 8-і қала және аудандардағы жер қатынастары, сәулет және құрылыс бөлімдерінің басшылары. Бірінші басшылары. Сонымен қатар 5 азамат әкімшілік жаңа хаттама толтырылған азамат, ол Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы министрлігі агроөнеркәсіптік кешендегі мемлекеттік инспекция комитетінің аудандық жаңа инспекцияларының және ветеринарлық бақылау және қадағалау комитетінің аудандық аумақтық инспекцияларының лауазымды тұлғаларына, яғни бірінші басшыларына салынған. Сонымен қатар енді бір айта кететін жағдай, өткен жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 2,5 есеге өсіп отыр. 2020 жылы 18 хаттама толтырылған болса, бүгінгі күнге осы 10 айдың қорытындысы бойынша биылғы жылы 49 хаттама толтырылған, жаңа айтып кеткенімізде. 2020 жылы 731,090 теңге көлемінде айыппұл төленген болатын. Яғни айыппұлдардың саны артып отыр, мемлекеттің есебіне өндірілген. Сонымен қатар мынау жауапқа тартылған тұлғалардың да саны көбейіп отыр. Бұл деген нені білдіреді? Бұл дегеніміз біздің мынау тек қана профилактикалық бақылау және қадағалау кезінде қана емес, сонымен қатар азаматтардың арыз шағымдарының негізінде де осындай жаңағы әкімшілік іс қозғалып, мынау азаматтарға жаңағы айыппұлдар салынып отырады. Яғни бұл азаматтар тек айыппұлмен ғана құтыла ма? Енді егер шын мәнінде бұл жерде енді айыппұл көзделген әкімшілік жаңағы, бірақ та егер мынау тек қана бұл кісілер айыппұлмен құтылмайды, өйткені біз бұның барлығын жинақтап жаңағы анализ жасап мемлекеттік органдармен болашақта болдырмас үшін осындай профилактикалық жұмыстар жүргіземіз. Сонымен қатар жаңағы заңбұзыққа жол берген енді азаматтармен олардың ары қарай да қызмет ету мәселесін жаңағы жоғары басшылық деңгейде көтереміз. Оны не үшін айтып отырмын? Себебі қараңыздар, мысалы бір жаңағы былтырларда сондай болған, лауазымды тұлғаларға мысалы бір жылдың ішінде 3-4 мәрте айыппұл салынады. Айыппұлдың көлемі оның жалақысынан жоғары болып кетеді. Сонда мысалы сұрақ туындайды, ол лауазымды тұлға, мемлекеттік қызметші өзінің отбасын қандай қаражатқа асырап отыр деген. Себебі айыппұлдың көлемі оның жалақысынан жоғары. Қайта қайта 3-4 мәрте айыппұл төлей беретін болса, армен қарай жұмысынша жалғастыра береді. Неге өмір сүріп жатыр деген сұрақ туындайды. Сондықтан осы жағдайда біз енді мынау сыбайлас жемқорлық тәуекелін тудырады. Осының барлығын анализдеп жаңағы жоғары басшылықтарына жаңағы хатпен ұсыныс білдіреміз. Мұндай қызметкерлерді болашақта жаңағы енді ары қарай мемлекеттік қызметте қалу мәселесі, сонымен қатар ол азаматтың ары қарай егер жаңағы құқық бұзушылыққа жол бермейтін болса, ары қарай енді жұмысын істей берсін, бірақ мынандай мәселеге енді жаңағы қолға алу керек. Бұл кісілердің яғнисі әдеп жөніндегі кеңесте де қаралады. Әдеп жөніндегі кеңесте профилактикалық мәселе ретінде біз шығарамыз. Өйткені тек қана бұл енді бір жаңағы белгілі бір лауазымды тұлғаларға қатысты болғандықтан, болмаса рецидив дейміз ғой, жаңағы қайта қайта мысалы айыппұл салынғаннан кейін оны біз профилактикалық мәселе ретінде қарастырып, әдеп жөніндегі кеңестің шешімімен жаңағы басқа да мемлекеттік органдарға үлгі болсын деп, болашақта осындай құқық бұзушылық жасамасын деп жаңағы жібереміз шешімді. Ал әдеп жөніндегі кеңес мүшелері ол азаматты мысалы бірнеше рет ескерту алатын болса, 3 немесе одан көп ол кісіні жұмыстан шығаруға құқылы ма? Енді әдеп жөніндегі кеңестің өзіндік бір жаңағы функциясы бар, ол жаңағы нақты жазылған.
ол егер тәртіптік мынау мемлекеттік қызметке кір келтіретін жаңағы құқыққа жол берген жағдайда, не болмаса мемлекеттік қызметшілердің жаңағы әдеп этикасын мысалы бұзған жағдайда, әрине ол мемлекеттік қызметшілердің істері әдеп жөніндегі кеңестің отырысында қаралады. Бірақ та жаңа айттық қой, егер бұл мына мемлекеттік қызмет көрсету барысында осындай қайта қайта құқық бұзушылыққа жол беріп жаңағы әкімшілік айыппұлдар төлей берген жағдайда, бұл енді мынау сыбайлас жемқорлық тәуекелін тудырғаннан кейін біз оны жаңағы талдап оның ары қарай да жұмыс істеу мәселесін, енді болмаса ол кісінің сөйлеу мәселесін жаңағы жоғары басшылықтарына жеткіземіз. Өйткені шын мәнінде ол қоғам тарапынан да үлкен наразылық тудырады. Өйткені ол азамат, енді жаңа айтып кеттік қой, кейбіреулер үлкен айыппұл төлейді мысалы. Ол айыппұл енді жаңағы бірнеше мәрте төленіп отыр. Ол азаматтың жаңағы жалақысы оған жетпейді. Енді түсінікті жағдай ғой. Сондықтан осы мәселелердің бәрін біз талдап отырамыз. Түсінікті. Енді бізде жақында президенттік жастар кадр резервін іріктеудің екінші кезеңі аяқталған болатын. Сол президенттік жастар кадр резервінің іріктеу кезеңіне, жалпы қорытындысына тоқталып өтсеңіз. Енді өте жақсы сұрақ көтеріп отырсыз. Бұл біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасы болатын. 2019 жылы білесіздер, жастар президенттік жастар кадрлық резервіне 300 адам қабылданған болатын. Биылғы жылы сол іріктеудің екінші кезеңі басталып, оған біздің Жамбыл облысынан 567 азамат қатысам деп ниет білдірді, құжаттарын тапсырды. Яғни құжат тапсыру барысында, ниет білдіру барысында біздің Жамбыл облысының жастары 4-ші орынға шықты. Көш басында деп айтуға болады. Бірақ та енді ол мынау 90 айының соңына дейін жалғасатын дүние. Қазіргі уақытта енді азаматтардың саны азайып келе жатыр, оны нақты бүйтіп айту қиын. Бірақ та осы конкурстың бұл іріктеу кезеңінің барлығы біткен кезде қанша азамат қалғанын біз жаңағы білуімізге болады. Бірақ енді ол мынау президенттік жастар кадрлық резерві 50 азаматты іріктеп алады. Сондықтан біздің жастарымызға, жалпы Қазақстанның жастарына осындай мүмкіндікті пайдаланып осы резервке кіруіне біз сәттілік тілейміз. 50 адам бұл Қазақстан бойынша? Қазақстан бойынша. Жалпы насихаттау жұмыстары сіздер жүргіздіңіздер ғой? Иә. Соған да тоқталып өтсек. Енді насихат жұмыстарын жүргізу барысында көп азаматтар біле қойған жоқ. Басында иә. Иә, өйткені ол президенттік жастар кадрлық резервіне көп азаматтар тек қана мемлекеттік қызметте болу керек, не болмаса мемлекеттік қызметтегі бір еңбек өтілі болу керек деген шарт бар шығар деп сөйтіп ойлады. Бірақ та біз мына жеке сектормен әңгімелесу барысында, сонымен қатар квазимемлекеттік секторда жұмыс істейтін азаматтар бар, мынау басқа да мемлекеттік қызметте жұмыс істемейтін азаматтар бар, солардың барлығымен кездесіп түсіндіру барысында оларды таңғалып бір ниет білдірген кездер болды. Сондықтан енді сол жастарымыздың көп жаңағы ниет білдіру барысында, әрине мынау ол уақытта бірден бір талаптың бірі, мына екінші кезеңнің мемлекеттік тілді білу деңгейі. Яғни бірінші кезеңде ондай мәселе қойылған емес. Енді мемлекеттік тілді білу үшін олар арнайы сертификат алу керек болған, емтихан тапсыру керек болған. Осындай өтінімдердің көп болуына байланысты біз Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігіне қарасты ұлттық тестілеу орталығына хабарласып, сол жақтан жаңағы азаматтарды шақырып, осында 3 күнде жаңағы тестілеуден өткіздік. 500-ден астам жаңағы азаматтар әрбір ауданнан келіп жаңағы тестілеуден өтті. Енді барлығы жаңағы нәтижесінде барлығы өте қойған жоқ, 250-ден астам азамат өтті. Одан бөлек жаңағы алдында айтып кеттім ғой, 567 адам жалпы тапсырған азаматты. Олардың біразы енді өздері жеке тапсырған азаматтар. Сондықтан енді мынау түсіндіру насихат жұмыстары жақсы жүргізілді деп ойлаймыз. Егер жаңағы өтіп жатса, Жамбыл облысында үлкен қызметтерге келіп жатса, әрине нұр үстіне нұр, бұл мына жастарға берілген үлкен мүмкіндік деп білеміз.
президенттік жастар кадр резервіне іріктеудің келесі кезеңі деп айтпайын, келесі жаңағыдай айналымы десек, келесі жылы деймін. Енді оны біз айта алмаймыз. Өйткені біз орындау жолын табамыз. Ол президенттің шешімімен қабылданған дүние. Осыдан екі жыл бұрын айттық, 2019 жылы бірінші кезеңі болды. Биыл мына екінші кезең. Әрине, ол жерде жаңағы оның талаптары да өзгеріп жатыр. Сонымен қатар бірінші кезеңде 300 адам қабылданса, қазіргі уақытта 50 адам қабылданып жатыр. Болашақта қай уақытта болатынын оны біз білмейміз, бірақ та болып жатса міндетті түрде бұқара халыққа жеткіземіз оны. Және де түсіндірме жұмыстарын ары қарай да жүргіземіз. Талаптардың өзгеруі кандидаттардың санының төмендеуіне әсер етіп жатқан жоқ, керісінше көбейіп жатқан сияқты. Керісінше көбейіп жатыр. Яғни не үшін дейсіз ғой, өйткені мүмкін бірінші кезеңде көп азаматтар білмей қалды ма, болмаса сенбеді ма. Екінші кезеңнің мына түсіндіру жұмыстары барысында өзіңіз де куә болдыңыз. Біз мына бірінші резервке өткен азаматтарды шақырып, солармен сұхбат құрдық. Енді әртүрлі мынау жоғарғы оқу орындарының жастарымен кездескен уақытта, басқа да жастармен кездескен уақытта олар көз жеткізді. Бірінші кезеңге өткен азаматтар бір жаңа қалталы азаматтардың балалары емес. Қарапайым жай азаматтар, өзінің біліміне сенген, жақсы оқыған, сол іріктеуге қатысып, жеңіп шығып, қазіргі уақытта өздеріңіз естісіңіздер, 60-тан астам ұсыныстар түскен кездерде болған. Басқа мынау аймақтарға, министрлікке ұсыныс түскен кездері болған. Сондықтан соның барлығын айтылғаннан кейін сол бірінші резервтегі қатысқан азаматтардың қазіргі уақытта жоғары лауазымға ие болып жатқанын қарап, жастардың әрине мына көз ашылып деуге болады. Олар да талпына бастады. Я, неге бәсе өзімнің бағымды сынап көрмеске деген сияқты. Сондықтан енді үшінші кезеңде бұдан да көп азамат болатын шығар деп ойлаймыз. Жамбыл облысынан қатысатын жастардың саны көп болсын. Иә. Түсінікті. Лесбек Құралбайұлы, сізге бүгінгі толымды ақпарым үшін алғыс айтамыз. Құрметті көрермендер, біздің байланыс нөміріміз 34-66-49. Көкейде жүрген сауалдарыңыз болса, хабарлассаңыздар болады. Ал біз сіздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Амандықта жүздескенше.